Қайырлы күн қымбатты достар, сіздермен бірге пайдалы арна каналы. Бүгін сіздермен мемлекетіміздегі өзекті мәселелердің бірімен қалай күресу жолын көрсетемін. Пайдалы ақпараттардан құлақ қағыс болғыңыз келсе, міндетті түрде каналға жазылыңыздар, комментарий қалдырып, лайк басыңыздар достар. Жақында eGov Mobile телефондағы қосымшасында жаңа бөлім пайда болды. Ең бірінші eGov Mobile қосымшасына кіреміз, код регистрация деген жоғары жердегіні басып, 4 таңбалы цифрамызды тереміз. Приложениеға кіргеннен кейін услуги деген батырманы басамыз. Астыңғы жақта услугида ең астына түсеміз. Осы жерде спорт деген бар. Спорт дегенді басамыз. Ең астына түскен кезде сервис по ограничению участия в азартных играх или пари деген бар. Соны басамыз. Осы жерден 6 айдан 12 айға дейінгі мерзімді таңдауға болады. Және кей жағдайда заказать услугу деген кнопкамыз активный болмай, сұр цветта болуы мүмкін. Сол себепті қайтадан кіріп, приложениені қайтадан басынан бастап жасауға кеңес беремін. Енді заказать услугу деген кнопканы басып, өзіміздің 4 таңбалы санымызбен қол қоямыз. Осы жерден сіздің деректеріңіз шығады. Мысалға, осы иін бойынша 12 айға ограничение қойылды. Статус заявки шығады. Явный статус бізде подтверждена деп тұр, жасыл жазумен. Сол жақтағы үстіңгі стрелканы артқа басып, тағы да 12 айды таңдау арқылы бірнеше рет қайталап, өзіңізді немесе жақындарыңызды құмар ойыннан бірнеше жылға дейін шектеуге болады. Егер ақпарат пайдалы болса, мен қуаныштымын. Арнаға міндетті түрде жазылып қойыңыздар, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Осы ақпаратпен жақындарыңызбен бөлісіңіздер. Назарларыңызға көп рахмет достар.